Перде Таңшолпан, қатарымызға жаңадан қосылған көрермен болса, тағы да қайырлы таң дейміз. Біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырайық. Біздің қонақтарымызбен таныстырып өтейін. Құрманғазы атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық халық аспаптар оркестрінің директоры, Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері Нұрғиса Дәуешов және осы оркестрдің бас дирижері, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері Абылай Тілепберген. Қош келдіңіздер біздің студиямызға. Өздеріңізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Енді сұхбатымызды жақсы жаңалықтан бастасақ, осы желтоқсан айында Испанияда Ұлы Дала әуендері атты концерт беріп қайттыңыздар. Бұл өнер сапарында кімдер бастамашы болды? Қалай өтті? Бірінші қайырлы таң қазақ елі. Баршаңызды келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтаймыз. Испанияда өткен, Мадрид қаласында өткен гастрольдік сапарымыз, ол елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында мәдениет және спорт министрлігінің жоспарлауымен өткен болатын. Тұңғыш гастрольіміз болды, тұңғыш өнер сапарымыз болды. Сол Мадрид қаласында ұлттық концерттік залында ең абыройлы деп саналатын Мадридтегі концерт бердік. Сол жерде қазақтың төл өнерімізді бір домбырамыз бен қобызымыздың үнін асқақтатып қайттық. Және қуанышысы сәтті сапар болды. Иә, испандықтар біздің төл өнерімізді қалай қабылдады? Енді керемет қабылдады. Ол шапалақтарынан білуге болады. Енді ол жерде тұрған, пультте тұрған біздің әртістеріміздің барлығы соны сезді деп ойлаймын. Жарты сағатқа жетерлік шапалақтаған шығар. Сондай-ақ енді біздің білуімізше осы желтоқсан айында, желтоқсан айының 21-де сіздер биыл жылдың қорытынды концерттерін беріңіздер, иә, Алматыда. Жалпы биылғы жыл сіздердің ұжымдарыңыз үшін қандай нәтижемен аяқталып отыр? Биылғы жыл өте сәтті аяқталып отыр. Себебі осы жылдың есебінде өте көптеген концерттер бердік. Өзі жаңа айтып кеткенде шетелде болды. Қазақстан еліміздің түрлі-түрлі қалаларында, облыстарында болды. Енді әсіресе соңғы концертіміз бұл Күй қазына деп атын бердік. Бұл осы қазағымыздың еліміздің төл өнеріміз, әсіресе күйдің барлық мектептерін қамтыдық. Бұл жердегі мақсат кеше елбасымыздың Ұлы даланың жеті қыры атты бағдарламасы шықты ғой. Сол бағдарламасы аясында өзіміздің жаңағы болашақта істелетін жұмыстарымыз концепциясын дайындаған болатынбыз. Енді сол жұмыстардың басы бісмілләсі болып отыр. Енді биылғы жыл жаңа тағы да қосарып айтарым, өте сәтті жыл болды. Оның бірі оркестрімізге үкімет тарапынан мәдениет министрлігі жаңа ғимаратқа көштік. Құттықтаймыз. Рахмет көп. Бұл енді бұрынғы қазақ концерттің ғимараты біз үшін жаңа, әрине бұрынғы ғимаратымызға қарағанда үлкен. Сондай бір қуаныштамыз. Енді дирижерымыз концерттің ректор болып тағайындалған болатын. Енді оның орнына мына Абылай келіп отыр, бас дирижер болып. Арман ректор болды. Одан кейін жаңа ғимаратқа көштік. Еліміздің көптеген қалаларында, облыстарында гастрольдік сапарда болдық. Биыл енді айтуға ауыз толтырып айтатын жаңалықтар көп екен. Жаңалықтар көп, иә. Табысты бола беріңіздер. Иә. Не нәрсе болса да енді заман көшінен қалмау керек қой. Енді Құрманғазы оркестрінің насихатын арттырып, заманға сай имиджін қалыптастыру жағы қалай болып жатыр? Енді ол басты қазіргі жұмысымыз, имиджді қалыптастыру, имиджімізді көтеру. Енді шын айтсақ, Құрманғазы оркестрі ол қазақтың бүкіл қазақ халқы үшін ол төл құжат секілді. Бірақ қазіргі таңдағы жастарды насихаттау ол енді қазіргі біздің қызметіміздің басты қағидасы. Себебі бүкіл әлемде жақындану кезеңі жүріп жатыр. Ол жалпы бізде емес, бүкіл халықта осы ұлттық өнерді қалай ұстап қаламыз деген жаңағы бір қорқыныш та бар шығар. Бірақ біздің елімізде енді Құдайға шүкір елбасымыз тарапынан, үкімет тарапынан болсын жақсы қолдаулар бар деп есептеймін ұлттық өнерге. Сондықтан да мына рухани жаңғыру бағдарламасы аясы домбыра күнін атап өтсек болады. Болмаса жаңа кеше Ұлы даланың жеті қыры, оның ішінде қобызымыз, домбырамыз, сыбызғымызды айтып кетті. Соның барлығы бізге үлкен серпіліс беріп жатыр. Басты мақсат оркестрді бұқара халыққа таныту және шет мемлекетке насихаттау. Соған байланысты әлеуметтік желі арқылы болсын, басқа да баспасөз беттері арқылы болсын, осы насихаттау мақсатын жүзеге асырып жатырмыз. Жақсы, енді Абылайға сұрақ қойғым келіп отыр. Жақында ғана Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері атаныпсыз. Құттықтаймыз. Бұл сыйлықтың, бұл марапаттың сіз үшін салмағы қандай, артар жауапкершілігі қандай? Енді былайша айтқанда мемлекеттің
осы өкіметтің қолдау өте ерекше, соған көп айрыш алғыс айтам. Әрине ол мемлекеттің, осы өкіметтің бізге, осы жастарға берген, былайша айтқанда авансы деп айтуға болады. Олар біздерге қазір мемлекет емес, бүткіл халық бізге үміт артып отыр. Арқалаған бұрыннан бері келе жатқан дәстүріміз, күйіміз, қазынамызды біз келешек ұрпаққа жеткізу мақсатында осындай бір аванс ретінде беріп жатқан марапаттарының бірі деп санауға болады. Өте қуаныштымыз. Әлі де істейтін жұмыстар өте көп. Үмітті ақтау керек. Шабыттандыратын шығардық бұндай сыйлық. Әрине. Жақсы. Маржан, енді студиямызға осындай он саусағынан өнер тамған күйшілер келіп отырған кезде қалай күй сұрамаймыз? Иә, соны да өзімде сұрайын деп отқам. Біз Құрманғазы Сарыбайұлының сарыға күйін орындап берейік. Тамаша. Қос домбырамен, иә? Сахнада жүрген жігіттердің қасында енді ойнап. Керемет күй сарыарқа деген негізі. Беріктің сүйікті күйі ғой. Иә, сүйікті күйлерінің бірі Маржан, расында да. Шіркін, не деген керемет, екшектің бірін қатты бірін сәл-сәл кембіра, нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деген осы болса керек. Керемет күй, рахмет, керемет орындау. Рахмет сізге. Нұрғиса, сіздің жалпы осы өнерге келуіңізге есіміңізді әсер еткен болар? Ол енді міндет түрде оған нәрсе секілді. Кезінде атамыз сол Нұрғиса атамыздай болсын деп қойған, жасыратын ештеңе жоқ. Соған байланысты жүргеніме қуаныштымын осы. Әке шешеміздің, атам мен әжемінің сол кісілер бір болашақта осы Нұрғиса атасын деп осын деген ғой. Сол кісінің жолын берсін. Нұрғиса атамызға жетпегенменен сол кісінің бір қалдырған мұрасын насихаттап жүрсек деген ниет бар. Жаңағыны енді айтып өттік, абылай дарын мемлекеттік жастар сыйлығының иегері болса, сіз осыдан біраз уақыт бұрын Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атандыңыз. Ал Құрманғазы оркестрінің ұжым болып алған қандай марапат атақтары бар? Бұл енді үлкен қуанышпен айтатын нәрсе, ол Құрманғазы оркестріне міне бас домбырамыз, оркестрдің домбырашы топтауының концертмейстері, бас концертмейстері деп аталады. Қазақстанның мемлекеттік дарын жастар сыйлығының лауреаты, дәулескер күйші Батыржан Мықтыбаев деген ағамыз Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері атағымен марапатталды. Сол және де кеше 6-1 оркестріміздің әртісі Қазақстанның мәдениет саласы үздігі туыс белгісімен марапатталды. Сондықтан да бір биыл біз үшін үлкен бір қуанышты жыл болып отыр. Соны әртістеріміздің еңбегін, қызметін тікелей үкімет тарап, министрлік бағалап жатыр. Ол біз үшін жаңағы шабыт беретін өнер адамына сондай бір керек нәрсе ғой. Иә, еңбектің еленгені жақсы ғой. Иә, сондай бір қуанышты жағдайлар болып жатыр. Шабыт береді, серпін береді дегендей дұрыс айтасыз. Ал 2019 жылы Құрманғазы оркестрі 85 жылдығын атап өтеді. Осы мерейтойға дайындықтарыңыз қалай? Алға қойылған жоспар мақсаттарымыз өте көп. Соның ішінде әрине Қазақстан осы еліміздегі үлкен қалаларды аралап,
облыс аралықтарын аралап, және де шетелдерді аралатын жоспарларымыз бар. Және де концерттеріміздің өзінде де бір өзгеріске салып, кішкене форматын өзгешелеп, көрерменге басқаша бір қырдан көрінеміз ба деген ойымыз бар. Жақсы. Жоспарларыңыз ойдағыдай жүзеге аса берсін. Уақыттарыңызды бөліп, Таңшолпанға келгендеріңізге көптен көп рахмет сіздерге. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасының Алматы студиясы осы тұстан бүгінге өзінің жұмысын қорытындылайды, аяқтайды. Баршаңызға күндеріңіз сәтті болсын деген тілегімізді білдіреміз. Эфирде қайта жүздескенше енді сөз тізгінін астаналық әріптестерімізге берейік. Астана әріптестер кезек сіздерде. Рахмет Алматы, Гүлнұр Баян және Жансерік Алматыдағы әріптестеріне және сондай-ақ бүкіл еліміздің барлық аймағына жалынды сәлем жолдайды. Ыстық махаббат бізден болсын сіздерге. Қымбатты көрермендер, Таңшолпан бағдарламасы бүгінге өз жұмысын аяқтайды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Қадірлі көрермен, ұлттық арнаны таңдағандарыңыз үшін шығармашылық және техникалық тобымыздың атынан шын жүректен алғыс білдіреміз. 7-ден 10-ға дейін бізбен бірге болған әрбір көрерменнің шаңырағына бақ келсін және ол баянды болсын. Ертең күн сәрсенбі, қымбатты телекөрермендер, Таңшолпан бағдарламасы сіздермен бірге тікелей эфирде. Бізбен бірге болыңыздар. Қазақстан ұлттық телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын. Әр күніміз шуақты, еліміз қуатты болғайды. Біз сіздермен біргеміз, біз сіздерді жақсы көреміз. Таңшолпан бағдарламасы сіздерге жағым жаңалық сыйлаудан әрдайым жалықпайды. Аман сау болыңыздар!